Ақмола облысының Сандықтау ауданына қарасты Каменка ауылындағы агротехникалық колледж студенттері биылғы жаңа оқу жылын жөнделген ғимаратта бастады. Аталған оқу орнының іргетасы 59 жылы қаланған екен. Содан бері күрделі жөндеу көрмепті. Былтыр жұмыспен қамтудың жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы арқылы ел қазынасынан 138 миллион теңге қаржы бөлініп, колледждің екі бірдей ғимараты жаңғыртылған. Жарты ғасырдан астам тарихы бар колледж ғимараты қазір адам танымастай өзгерген. Бүгінде білім ордасында 174 студент оқып жүр. Солардың бірі Ресей елінің азаматшасы Виктория Трофимова Қазақстанда білім алудың өте қол жетімді екенін айтады. Ал жаңарған аудиториялар оның білім алуға деген құштарлығын одан әрі арттыра түскен. Образование в Казахстане бесплатное. Казахстанда кәсіптік білім алу тегін, колледжде тамақты да тегін береді. Оқуда озат студенттер шәкірта қалады. Енді міне ғимаратымызды да жаңартып берді. Колледж жанында 100 орындық жатақхана да бар. Білім алу үшін бұдан артық не керек? Ал Шымкент қаласынан келген жас маман Гүлзира Есполова ескі ғимаратты көзбен көргендердің бірі. Студенттерді былай қойғанда, ұстаздардың өзіне тозығы жеткен колледж қабырғасында тәлім беру біраз қиындық тудырғанын айтады. Дегенмен, қазір ол күндердің бәрі артта қалды. Мен келген кезде 2014 жылы бұл жерде жөндеу жұмыстары өте нашар болған. Сондықтан да бұл осы жерге оқытушылардың да білім алушы студент жастардың да білім алуға деген құлшынысы төмен болды. Ал қазіргі таңда өздеріңіз көріп отырғандай, ремонт жаңа күрделі жөндеу өткеннен кейін студенттердің де саны артып келеді. Жаңа аудиториялар, жаңа әдістемелік құралдар, жаңа оқулықтар, көптеген жаңа материалдармен қамтылды. Колледж жанында сондай-ақ оқуға қажетті шеберханалары да бар. Студенттер теориялық білімін осы жерде оқу тәжірибесімен ұштастыра алады. Мұнда фермер шаруашылығы және электрдәнекерлеуші мамандығына негізделген түрлі техникалар бар. Ал алдағы жылдары колледждегі мамандықтардың қатары тағы бірнешеуімен толықпақ. Ендігі жоспарымыз студенттерге арналған жатақхананы және мастерскойлар менен шеберханалар менен басқа да объекттерді жөндеуден өткізу. Жаңа мамандықтарды да алу қажет. Қазіргі кезде біз электромонтер мамандығын, бухгалтер мамандығын және сүт шаруашылығына арналған мамандықтарды ашсақ па деген ойымыз бар. Қазір сол бағытта дайындалып жатырмыз. Айта кетейік, қазір Ақмола облысында кәсіптік техникалық бағытта оқытатын осындай 39 колледж бар. Бүгінде оларда 21 мыңға жуық студент білім алып жүр. Дамир Берікұлы, Евгений Шинкаренко, Ақмола облысынан, хабар 24.